Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ne yaptırsınlar? Bana keremetті қараңыздар. Не болды Алтай? Тыныштық па әйтеуір? Танисыздар ма? Кім таниды бұл? Кім екен? Кім болса да маңдай жазық. Жүзі нұрлы жан екен. Кім бұл? Ол тәуелсіз Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаев деген кісі. Ой, шырағым, Құдайдың бергенін қара. Не дейді? Бүгіннен бастап Қазақстанның өз патшасы бар. Ол енді тәуелсіз ел болды, ата. Алла, Құдайым. Шырағым ай. Қазақстан Республикасы Ата Қазақстан Кеңестер одағының құрсауынан босанып, дербес мемлекеттігін жариялады. Оның заңды сайланған президенті Нұрсұлтан Назарбаев ертеңнен бастап егемен елді басқаратын болады. 1990... Бүкіл елдер сүйістірайық. Алтай, сүйіншіні бірге тұрайық, тоқта! Балам, ана жаққа қараш. Ол жақта сенің туған елің бар. Отаның бар. Енді ол тәуелсіз Қазақстан деп аталады. Оның президенті Нұрсұлтан Назарбаев деген кісі. Bugün şehrimizde hava durumu değişkenlik gösterebilir. Ancak en fazla güneşli hava kurulu. Бүгін Кеңестер одағының құрамында болған бауырлас қазақ ұлты жылдар бойы аңсаған тәуелсіздікке қол жеткізді. Еуразияның кіндігіндегі ұлы даланың ұландары тәуелсіз Қазақстан деген мемлекеттің туын тікті. Түркия Республикасы Балам, бар атаңа сүйіншіле қуанышты хабарды жеткіз. Alakay ata, alakay. Suyuncu. Қазақстан тәуелсіздігін алды. Ел болдық ата. Ata, ne oldu? Hey, dede Allah'a şükür ediyor. Тәуба, тірілді шын дауысың. Тәуелсіздік, не деген тұлғалысың. 20-шы ғасырды жақсы көрем, азаттықтың ақтаңы туған үшін. Жақсы көрем, тұлғаға тізгін беріп, тілектесел шын дұға қылған үшін. Ши шығармай нұрағам ширек қасыр, тарпаңдарға таптатпай жүр намысын. Ел басына естияр ел риза, ең әуелі соғыссыз жылдар үшін. Алаңсыз ақ төсекке басын қойып, уайымсыз ұйқыдан тұрған үшін. Саясат сағат сайын күрделенді, сәл ойлансаң салдары кімге келді. Ливия қайда, мен деген Ирақ қайда, шарапатты Шам қайда, шын беделді. Қатал тағдыр қиюы қашқан елді, көзіміздің алдында күлге көмді. Ал қазағым шүкірде босатты Алла, кеңестің боданында жүрген елді. Бірте-бірте сабырмен санат басып, алып келе жатырсың жүлделерді. Шекараңды шегендеп төрт тараптан, көндірдің көрші болған іргелелді. Тағдырдың талайымен келіп қалған, ұлттарға да үйреттің үндемеуді. Діндердің де діңгегін жіпсіз байлап, жүгендеп жүрсің талай дүрбелеңді. Береке, бейбіт тату елде ғана, тыныштық болса іздейсің мүдделерді. Тарихтың тамырынан басып тұрып, хандарды түгендейтін
күнде келді. Түспейді дұшпан құрған қақпан көзге, көнбейді көлемделдер айтқан сөзге, ел басына келеміз арқа сүйеп, көп тірліктің қиюын тапқан лезде. Түсіндік тізгін ұстау тіптен ауыр, аз халықтың арбасын тартқан кезде, ел басқарар ер болмай қиналмап бет, қоңсауылдар ұйыққа батқан кезде. Көшбасшым бар көп шүкір, әсіресе көршелдер соғыс отын жаққан кезде, бірге туған орыс пен украин кең дүниеге сыйыспай жатқан кезде. Артық сөйлеу, аптығу күпір дейміз, қанағатпен жүректі бүтіндейміз, уайымсыз өсіп жатқан ұрпақты ойлап, ет жүректер елжіреп лүпілдейміз. Дүниенің дидарында мысал көп қой, ауыз бірлік болмай түк бітірмейміз. Донецкіні көргенде тәубеге кеп, Дамаскіні көргенде шүкірдейміз. Бұлжымас заңдылық бар бұл ғаламда, Алладан аян болған күллі адамға. Үш бұрыштың сезініп қатаңдығын, үш жүзім табиғаттан үлгі алар ма? Өзінің мақсатына жету үшін үш бұрыш боп ұшады тырналарда. Көсемінің көлденің жолын кеспес, түссе де тұмандығын шарғаланға. Тәртіп бұзбас сол құстың тектілігін, берсекен біздердегі тұлғаларға. Тым болмаса тырнадай ынтымақпен тірлік етер қазаққа күн болар ма? Таңғалам талғамы зор тарландарға, таңғалам заман озық заңғарларға, шауғарға, ұзақ қарға, құзғын болып 300-ге бөлінеді қарғаларда. Бір-бірінің көзін бірақ шұқымайды, жағаласып қонса да жардан жарға, қарғекеш қарғалардың ынтымағын қазаққа нәсіп қылса арман бар ма?